Енді ән айтып, қызмет етіп жүргендеріңіз ол баршаға аян. Тағы да басқа да қызметтеріңіз ол да белгілі. Сіздерге де, бізге де. Өзіңіздің әріптестеріңіз бар, алдыңғы буын аға әпкелер бар. Одан кейін ізбасар іні қарындастарыңыздың мүддесін қорғау мақсатында. Авторлық қоғамда. Қандай жаңалық болып жатыр аға? Қол жетті міне аңсаған күнге дегендей, біздің ойымыздағыдай бола ма бәрі? Өте дұрыс айтасың. Бұйырса бәріміз бірігіп, бұл жүйені жасауымыз керек. Бұны біздер жасамасақ, осы күйінше кете береді. Көрінгеннің аузында жаңағы, пысықтардың жаңағы, осы өзіне тиісті ақшаларын жаңағы әншілерге беретін, соның бәрін жұлып алып кетіп кете береді, кете береді. Сондықтан осы былтыр бүкіл әншілер бәріміз жиналып, соны мен сайлаған енді оның ішкі проблемаларын бәрін толықтай енді шештік деп айтсақ та болады, бірақ дегенмен әлі де болса да біз бәріміз бірігіп күш жұмсауымыз керек. Бұл авторлық қоғам ішінде де бізде әншілердің, орындаушылардың, әншілердің емес, орындаушылардың ішінде құқық қорғалмаған. Сол тұрғыда бірталай біздің осы өнердің төңірегінде жүрген мықты майталмандармен біраз нәрсе жасап жатырмыз. Енді өкінішке орай біз жиналыс жасай алмаймыз. Енді биыл енді Құдай қаласа ашылса бәрін мынау қалай болды, не істедік, неге қол жеткіздік, неден айырылдық, соның бәрін Құдай қаласа айтып берсем бе деп отырмын. Халық енді мына бір бағдарламаға сия қоймас осының бәрі. Бірақ дегенмен бірталай шаруаларға қол жеткіздік. Ардақты ағайын, тәуелсіздіктің 30 жылдығында, Музарттың 20 жылдығында эстрадамыздан жақсы жаңалық күте берсеңіздер әбден болады. Кенжебек аға, енді шоколад туралы қалай айтпаймыз? Жоқ, жаңағы проблемалардың бәрін сол шоколадты жеп отырып, шай ішіп отырып шешесің ғой. Әрине, бұндай топты енді шынымен де мен өз басым ойлаған жоқ. Мен де осы Музарт болсын, алдыңғы толқын жаңағы топтары бар көп деген. Нұр Мұқасан, мысалға Нұрлан мен Мұрат деген, мысалға өзіміздің өнердегі аға бауырларымыз болды. Солардың әндерін мен де мектеп қабырғасынан оқып жүріп, мәдениет сарайында жұмыс жасап жүріп, әндерін шырқап жүрген кезде осындай топқа келіп, әнін шырқағаныма мен шынымды айтсам бақыттымын. Ең бір бақыттың бір белгісі осы деп ойлаймын. Сәкен аға, енді еліміздің астанасында қызмет қылып жүріп, өнердің астанасынан мәдени астанаға барғаныңыз құтты болсын. Шымкент қалай? Шырайлы. Біріншіден енді көп адам неге Астана мен Нұрсұлтан мен Алматы тұрғанда Шымкентке кеткеніңізге жол болсын деген сияқты әңгімелерде болмау мүмкін емес, бірақ көзімше айтпайды. Бірақ енді 30-тен шыққан сөз 30 рулы елге тарайды дейді. Кейде ел құлағы 50 деп жатады, біреу арқылы естіп қаласын, Сәкен сонда кеткен десе, ол менің өзімнің туған жерім, туған жерге туың тік дейді. Жалпы кіндік қаның тамған жерге ащы терің тамсын дейді. Ханзада Әзімханқызы деген мәдениет басқармасының басшысы өзі арнайы шақырып, маған осы ұсынысты айтты. Содан шыны керек ойланып қалдым, төбемнен жай түскендей болды десем де болады. Түсінбедім шынында, енді әбден біздің қанымызға сіңіп қалған, не Нұрсұлтанда, не Алматыда жұмыс жасау деген. Неге елге барып қызмет жасамасқа деп кәдімгідей ойландым мен де. Көрейін, шама шарқымды көрейін, енді былайша айтқанда көтер алмайтын шоқпарды беліңе байлама дейді. Біз қолымыздан келетін жұмыс істеп ойлаймыз, жаңа Мейрамбек айтпақшы, сол шығармашылықтың ар жақ бер жағы. Мен осы шығармашылықты, бакалавриатты, магистратураны, докторантураны барлығын бітіріп, мен бір құрылысшы болып кетіп жатқан жоқпын, немесе бір компанияға юрист болып орналасып жатқан жоқпын, заңгер болып. Сол себепті өзімнің шығармашылықтың ар жақ бер жағы болғандықтан өзім енді өзіме сай қиындықтар да кездесіп жатыр. Оңай емес, барғаннан кейін міндетті түрде сыналасың, есеп бересің. Алмақтың да салмағы бар, кейбір дүниелердің барлығын реттестіріп жатырмыз, алла нәсіп етсе. Бәлен жерде алтын бар дегенменен бәрібір туған жерге жетпейді екен дейді. Нағашыларым ауылына бір сәлем жолдап қояйыншы. Тамаша, енді бұл шынымды айтсам бар ғой, қызығып қарап отырмын. Дұрыс елік деген екен, қай кезден бастап? Қателеспесем, екінші, үшінші сынып оқыған кезімде қатарлас сыныптағы бір қызға ғашық болып қалғам. Сол кезде ең алғашқы махаббат сол кезде басталды ғой деймін. Үйге келем, кішкентай ғана магнитофоным бар еді.
Музарттың кассетасы бар тұғын арнайы. Соның ішінде ең бірінші сенің көзің тұратын. Сенің көзіңді алып, жаңа кассетаға мына бетіне де, А бетіне де, Б бетіне де басынан аяғына дейін жазып алған. Сонда басынан бастап тыңдаймын да, тек кассетаны аударып жіберемін. Сенің көзіңмен басталып, сенің көзіңмен бітетін тұғын. Не деген хит десеңші, не деген тамаша, сол әннің әсері әлі кетпейді. Ғашықтардың әнұранына айналған, шынымен сенің көзің нағыз хит еді. Енді қазіргі жазылып жатқан, айтылып жүрген хиттар болашақта сондай әсері бола ма екен аға? Қазіргі хитқа көңілдеріңіз тола ма? Жалпы қазір жастардың айтып жүрген әндеріне, талғамдарына көңілдеріңіз тола ма? Қалай ойлайсыздар? Өздеріңіз ән жазған кезде ол сен хит болсын деп жазасыздар ма, әлде хит болатынына сенімді боласыздар ма? Үшеумізге ортақ бір ән келген кезде ұнайтын әндер болады. Көңілімізден шығады. Енді үшеумізге бірдей ұнамайтын әндердің ішінде біреуімізге ұнап, біреуімізге ұнамай тұрса, ұнап тұрған әнші айтады ғой енді оны. Өзінің жекеге. Сол сияқты кез келген әннің бағасын халық береді. Дәл солай. Еранбек, қалай ойлайсыз? Енді сіздің қаншама жеке өзіңіздің орындаған хиттарыңыз? Бір бағдарламандар жасаватырмыз, соған дейін жеттік мына заманға. Мен ойлаймын, бүкіл ел айтып кететін, ғасырдан ғасырға кететін, жететін сондай ән шықсын осы бағдарламадан. Сол үшін келдік қой деп ойлаймын. Ал енді көбінесе қазір айтылып жатқан әндер, ұнайтындары да бар, бірақ ұнамайтындары да бар. Бәріне топырақ шашудан аулақпын, өйткені осы базардың ішінде өзім де қайнап жатырмын. Сондықтан кейбір кезде әттеген-ай дейтін де кездер болады, шыны керек. Тойдың төңірегіне кетіп қалдық па дегендей, тек тойда билетсек, тойды көтер алсақ, негізі той ғой қазір бізде. Асырап атқан деп, тек қана соған бағытталып кеткен әп-әжептер, мықты-мықты әншілеріміздің өзі кейбір кезде соған жығылып кетіп атқанда сәттер жоқ емес бар. Бірақ ішінде тәуір әндер өте көп. Кейбір кезде мен өзім де іште осы әнді неге мен айтпадым дегенде бір анау жылы махаббатпен бір қызғаныштар болады ғой, бір сонда. Сондай да әндер бар ішімізде. Жалпы жаман емес деп ойлаймын. Төреш, өзің ақын ретінде жақсы білесің. Буынға сыймайтын әндерді сыйғыз жіберу, болады дейді, келеді дейді, келеді, бет деген әңгімелерді қыстырып-қыстырып жіберіп, не айтып жатқанын білмейтін сөздердің көбейіп кеткені, бұл біздің жалпы лингвистикаға, біздің жалпы сөздік қорымыздың, лексиконымыздың азаюына, және мынау сингармонизмнің ақсауына үлкен әсерін тигізіп жатыр, өкінішке орай. Жалпы қазақтың музыкасы туралы айтатын болсақ, енді осыдан бір-екі жыл бұрын Мәскеу қаласында А-студия тобының, енді Алматыдан тұсауы кесілген топтың 30 жылдық үлкен мерейтойына бардық, арнайы құттықтап. Сонда шақырту алдық Байғали Сергейбай ағамыздан, Ринат Гаесин, біраз азаматтар. Мейрамбек, Мәскеуде үлкен Крокус Ситида қаншама 6-10 мыңдаған адамның алдында қазақтың қасиетті домбырасын ойнап шықты. А-студия тобымен бірге. Сонда ана біздің қасиетті қара домбырамызға сүйсініп, құлақ құрышы қанып, жанының ләззатын сезінген көрерменді көрген кезде бізде риза болдық. Шында оларға, олар біз жаңағы қазіргі замандағы жасап жүрген дүниелерімізбен, әртүрлі ағымда келіп жатқан музыкамен оларды таңғалдырамайтынымызға тағы кезекті рет көзіміз жетті. Оларға домбыра қызық. Енді айтайын дегенім, бұл бүкіл концерттен шыққаннан кейін, қазір рахатын ұмытып отырмын, Ринат Гайсин жақсы біледі, Канададан ба, жоқ, Швейцариядан ба, бір жақтан мықты дыбыс режиссері келді А-студияның Мәскеудегі концертінің дыбысын теңшеу үшін. Сол азамат соңында айтқаны, қазақ деген қандай дана халық дейді, музыкаларың қандай, аспаптарың қандай, әлі сендерді қазылып қопарылмаған қазына жатыр ғой дейді, сендерді әлі тамыр бар әлі дейді, қазылмаған, бізде ештеңе жоқ дейді. Енді басқа ел бізге нота жариялап жүрмесін, бірақ десек те шын мәнінде солай айтып отыр. Қазақтың музыкасына мен басым дейдім дейді. Ал енді қараңыз, біз соны бағалай алмай, өзіміздің
құнды дүниелеріміз бағалаймай көрінген көлденен көк аттының қаңсығын таңсық қып жүргеніме кейде таң қалам. Дұрыс, барлық жанр түсінуге тырысам, бірақ тілге зиян тигізбесе екен деген ғана менде ұстаным. Мынандай бір қазіргі заманда бір түсінік қалыптасыпты жастарда. Бір сөзді қайталай берсек сол хит болады дегенше. Сол ұра берсең ғана деген сияқты. Сол жақты да бірінші орынға қойып қойған мағына қаралмайды. Бұл ертең қаншама балаларымызды улайым деген ісі жоқ. Мен главында мен жаңағы профессионалмын, мен жаңағы олар сөйтіп түсінеді екен кәсіби деңгейліктім бәрін. Осы шашымды боясам керемет болып кетеді екен, сырға тақсам сұмдық болады екен. Жастардың бәрін елтіп атқанының бәрі. Ол енді бір бөлек әңгіме. Мен жаңағы жақсылардың ішіне жатқыза алмаймын енді, өкінішке орай. Бірақ ана бір сәкеннің айтып отқанынан қазір есіме түсіп отқаны ғой, тілді бұзбаңдаршы деген. Шынында да бір сөзді қайталай беріп, зығырдан қайнатып тұр деп отыр. Миыңды улайтын, миыңды ауыртатын нәрселерге абай болса екен деп ойлаймын. Сөз қадірі өз қадіріміз. Сөз түзелді, тыңдаушы сенде түзелді. Хакім Абай атамыз айтқандай, расында өздеріңізге қарап өскеніміз бір бөлек, өлеңдетіп ән жазғанымыз бір бөлек. Біз яғни осы өнерде сара жолды дара жолды жалғап тұрып келе жатырмыз деп ойлаймын.